Құрметті әріптестер, өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында ұйымдастырылып отырған бүгінгі баспасөз конференциясы барысында күзгі әскери қызметке шақыру туралы баяндалатын болады. Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня на пресс-конференции будет дана информация об осеннем призыве на воинскую службу. Спикерлермен таныстырып өтейін. Сапаров Жәнібек Амангелдіұлы, Шығыс Қазақстан облысы қорғаныс істер жөніндегі департаменті бастығының орынбасары, және Каримов Марат Рафаилұлы, Шығыс Қазақстан облысы қорғаныс істер жөніндегі департаментінің мобилизациялық жоспарлау бөлімінің бастығы. Жәнібек Амангелдіұлы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Армысыздар бүгінгі брифингке қатысушылар, облысымыздың тілшілері, көрермендер және интернет қолданушылары. Қазақстан Республикасының президентінің 2025 жылғы 13 ақпандағы жарлығына байланысты біз 2025 жылы көктемге әскерге шақыру науқанын аяқтадық. Көктемге әскерге шақыру науқаны бойынша біздер шекара қызметін 600-ден аса жас өспірімді жібердік әскер қатарына. Солардың ішінде шекара қызметіне 100-ге жуық әскерге шақырылушы кетті. Қарулы күштеріне 300-ден аса әскерге шақырылушыны жібердік. Мемлекеттік күзет қызметіне 10-ға жуық, Төтенше жағдайлар министрлігіне 20-ға жуық әскерге шақырушыларды әскерге жібердік. Ендігі бізде қазір шілде айының 10-10-10-нан бастап бізде қазір зерделеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дәл қазіргі уақытқа дейін зерделеу жұмыстарына 300-ге жуық әскерге шақырылушы уже зерделенді уже. Енді қазір 1-ші қыркүйектен бастап 31-ші желтоқсанға дейін Шығыс Қазақстан облысы қорғаныс істер жөніндегі департаментінен 800-ге жуық әскерге шақырылушыларды біз әскерге жібереміз. Солардың ішінде шекара қызметіне 1-ші қыркүйектен бастап қыркүйек айының аяғына дейін 100-ге жуық әскерге шақырылушы жіберіледі. Қазан айынан бастап қарулы күштеріне 400-ден аса әскерге шақырылушы жіберіледі. Ұлттық ұланға 200-ден аса әскерге шақырылушы жіберіледі. Төтенше жағдайлар министрлігіне 20-ға жуық әскерге шақырылушы жібереміз. Қазіргі уақытта зерделеу жұмыстары жүргізіліп жатқанын сіздерге айтамын. Шығыс Қазақстан облысының қорғаныс істер жөніндегі департаменті күзгі әскери шақыруға дайын екенін ескертемін. Марат Рафаилович, слово вам. Сұрақтарыңыз болса дайынмыз. С 1 сентября 2025 года на территории Восточно-Казахстанской области, как и по всей республике, на основании указа президента Республики Казахстан начинается осенняя призывная кампания, которая продлится до конца декабря текущего года. Согласно статье 27 Закона Республики Казахстан о воинской службе и статусе военнослужащих, призыв граждан на воинскую службу – это комплекс мероприятий, проводимых государственными органами, направленных на комплектование вооруженных сил, других войск и воинских формирований личным составом на основе воинской обязанности. Призыву на срочную воинскую службу подлежат граждане в возрасте от 18 до 27 лет, не имеющие права на отсрочку или освобождение от призыва в количестве, необходимом для комплектования вооруженных сил других войск воинских формирований. На срочную воинскую службу призываются граждане с соответствующими физическими и морально-психологическими качествами в соответствии с действующим законодательством. Срок срочной воинской службы у нас в республике составляет 12 месяцев. С 1 сентября текущего года на территории нашей области приступят к работе 10 медицинских, 10 призывных комиссий районов, городов и областей. В течение осенней призывной кампании с территории нашей области планируется призвать, согласно плану призыва, порядка 800 призывников. Ежегодно наши ребята направляются для прохождения срочной воинской службы практически во все регионы страны. И на первом этапе призывной кампании у нас происходит формирование воинских команд пограничной службы Комитета национальной безопасности. Далее местные органы военного управления комплектуют воинские части вооруженных сил Республики Казахстан, Министерство по чрезвычайным ситуациям, Служба государственной охраны. И на завершающем этапе призывной кампании формируются воинские части Национальной гвардии Республики Казахстан.
Для обеспечения явки призывников на призывные пункты местные органы военного управления, то есть управления, отделы по делам обороны районов в период призывной кампании проводят оповещение призывников для их прибытия на призывные пункты. В настоящее время в Республике Казахстан процедура призыва на воинскую службу переходит в цифровой формат, и уведомление о призыве, то есть повестка, будет приходить в электронном варианте путем СМС-сообщения на мобильные телефоны и в личный кабинет на портал ЕГОВ. В случае игнорирования данных сообщений призывником, то в отношении призывника будут уже применяться меры в рамках Кодекса об административных правонарушениях, то есть будет налагаться штраф. Как вы знаете, что на данный момент действует и бумажная повестка, и на протяжении последних 4-5 лет было постепенное внедрение СМС-сообщений, повесток, но уже с 2025 года эти меры будут узаконены, и закон вступает в силу 16 сентября, и бумажных повесток уже в будущем не будет. Будет все приходить в личный кабинет ЕГОВ и на мобильный телефон граждан. С получением повестки призывник, согласно статье 30 Закона Республики Казахстан о воинской службе и статусе военнослужащих, обязан явиться в указанный день и час в тот местный орган военного управления, где он состоит на воинском учете. По прибытию призывника в местный орган военного управления, там, в районный либо в городской, где он состоит на учете, он проходит медицинскую комиссию, где определяется степень его годности к воинской службе. После определения степени годности решением призывной комиссии города, района принимается решение о его призыве в ту или иную воинскую часть. После этого он доставляется на областной сборный пункт, который находится здесь, в городе Усть-Каменогорск, при департаменте по делам обороны, где уже непосредственно происходит формирование воинских команд. И в течение 3 суток представители воинской части совместно с должностными лицами департамента по делам обороны проводят мероприятия по формированию воинских команд. Также хотелось бы довести до призывников и их родителей, что согласно действующего законодательства на лиц, которые умышленно уклоняются от явки на призывные пункты, уклоняются от призыва на срочную воинскую службу, согласно нашего законодательства, предусмотрена как административная, так и уголовная ответственность. В настоящее время Министерством обороны Республики Казахстан проводится большая работа по повышению привлекательности к воинской службе. Так, Министерством обороны и Агентством Республики Казахстан по регулированию и развитию финансового рынка разработан алгоритм по предоставлению отсрочек от платежей по банковским займам и микрокредитным организациям, то есть так называемые кредитные каникулы. Кредитные каникулы – это период времени, в течение которого военнослужащий освобождается от уплаты основного долга, процентов по кредитам. Если молодой человек до момента призыва его на срочную воинскую службу взял кредит, либо какой-то займ микрокредитной организации, то с момента его призыва это все приостанавливается на 13 месяцев. То есть для чего это сделано? Это является для того, чтобы социально защитить военнослужащего на время прохождения службы, чтобы он не думал об этом, как он будет погашать этот кредит. Время дается 13 месяцев, то есть 12 месяцев он служит, и, соответственно, 13 месяц, это когда после увольнения со срочной службы в запас он должен трудоустроиться, либо вернуться на прежнее место работы и дальше продолжать платить кредит, либо банковский займ, который им был взят до момента призыва на срочную воинскую службу. Также запущен и успешно реализуется проект «Срочник 2.0». Министерством обороны Республики Казахстан были подписаны соглашения с ведущими организациями высшего образования, то есть это с более 82 вузами, которые находятся на территории нашей республики, было подписано соглашение о предоставлении образования за счет вуза гражданам, которые отслужили срочную воинскую службу. Разработан военный регламент по отбору военнослужащих, то есть призывник, призываясь на срочную воинскую службу, проходя воинскую службу в определенной воинской части, который показывает высокие результаты по боевой подготовке, по исполнению возложенных на него функциональных обязанностях, не нарушает воинскую дисциплину, он имеет право получить сертификат
который дает ему право получить образование за счет высших учебных заведений. И гражданин этим правом может воспользоваться в течение 2 лет с момента увольнения его в запас. То есть он может поступить в тот или иной вуз, на ту или иную специальность, которую он захочет. Но при условии, что он успешно пройдет срочную воинскую службу. И ежегодно несколько тысяч ребят пользуются этим правом и поступают в учебные заведения на территории нашей страны. Также при прохождении отбора на службу, при комплектовании воинских команд учитывается желание призывника, его уровень образования, морально-психологические особенности, то есть куда его целенаправленно, более целесообразно будет использовать в ту или иную воинскую часть. И ежегодно юноши с нашей области с большой охотой идут служить на срочную воинскую службу. Определенная часть из них в дальнейшем остается на воинскую службу по контракту. Потому что, как мы все знаем, да, защита Отечества, согласно 36 статье Конституции, священный долг и обязанность каждого гражданина. Все, спасибо за внимание. Баяндамаларыңызға көп рахмет. Әріптестер, сұрақ жауапқа көшпес бұрын еске сала кетейін, брифинг өңірлік коммуникациялар қызметінің инстаграмдағы парақшасында тікелей эфирде көрсетіліп жатыр. Сол себепті келе алмаған журналистер қосылып, өз сұрақтарын жолдай алады. Коллеги, переходим ко второй части нашего брифинга. Если есть вопросы, можете задавать. Қорғаныс министрлігі қазір SMS хабарламалар арқылы жібереді екен проекттаны. Сол жайлы кеңінен айта кетсеңіз, егер азаматтар бұны елемесе, немесе техникалық ақаулар болса, мысалы нөмір ауысып кетсе, немесе мүмкін телефоны сынып қалған жағдайда бұл қалай қарастырылады, сол жайлы толығырақ айтсаңыз. Бізде 2014-тен сообщение жіберіледі. Жіберілген кезде ол біздерде e-лицензирование арқылы ол әскерге шақырылушының телефон номері сол жерде көрсетіліп тұрады. Сол номер бойынша сол номерге SMS сообщение жіберіледі. Енді ол қазір жаңа айтып өткендей, ол заңға президент 15 июль күні, 15 шілде күні қол қойды, бірақ әлі күшіне енген жоқ. Енгеннен кейін ары қарап дәл айтамыз. Бірақ 14-пен сообщение барған кезде әскерге шақырылушы міндетті түрде келу керек. Екінші сұрақ, жалпы әскерден қашып жүргендерге қандай шара қолданылады, қандай жауап тартылады? Әскерден жалтарып жүргендерге біздерде қылмыстық кодекс бойынша 387 бап қарастырылған. Сол бап бойынша әскерге шақырылушы егер жалтарып жүрген болса, біздер олардың тізімін департамент полицияға береміз. Сол бойынша участковый қызметкерлер, полиция қызметкерлері бізге алып келеді. Келмеген жағдайда жаңағы уголовный құқық не бойынша, кодекс бойынша жауапқа тартылуға болады. Қамауға алынғанда ол жерде айыппұл көрсетілген, 1000 айлық есептік көрсеткіш, немесе 3 жылға бас бостандығынан айырылу туралы. Үшінші сұрақ, жоғарғы оқу орнында жүрген кезде әскерге алмайды. Бірақ егер жоғарғы оқу орнын бітіріп, отбасы бар болса, бірақ баласы жоқ болса, әскерге алынады ма? Алынады. Алынады. Қандай жағдайда алынбайды? Егер де әскерге шақырылушы, егер де бізде әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңының 35 бабында көрсетілген әскерден қалдыруға. Әскери қызметші егер жоғары оқу орнында оқып отырса, немесе колледжде оқып отырса, оларға автоматически не беріледі. Міндетті түрде әскерден қалдырылады, әскерге алынбайды. Отбасылық жағдайына байланысты әскерге шақырылушы егер де жалғыз ұл болатын болса, ол әскерге алынбайды. Коллеги, есть еще вопросы? Басқа сұрақтар жоқ болса, баспасөз конференциямызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.